Сонымен, құрметті жас дос, мен сізге Қарахан мемлекетінің тарихын жалғастырайын. Қарахан мемлекетінің саяси тарихы. Қарахан мемлекеті қазақ жерінде ең алғашқы ислам дінін мемлекеттік дін ретінде жариялаған мемлекет ретінде көп жиі келетін сұрақтардың бірі. Сонымен, Қарахан мемлекеті қандай себептерге байланысты ислам дінін қабылдады, мен сізге енді хабардар етейін. 955 жылы Қарахан мемлекетінің негізін қалаушы Сатук-Богра хан қайтыс болғаннан кейін, оның орнына тақ мұрагері болып Богра ханның баласы Мұса билікке келді. Мұса өзінің елінде ықпалын, билігін күшейту үшін 960 жылы ислам дінін мемлекеттік дін ретінде қабылдады. Мұса Богра хан ел астанасын Баласағұннан Қажғар қаласына ауыстырды. Қажғар қаласы қарахандықтардың шығыс Түркістандағы астаналық маңызы жағынан екінші астанасы болған қала. Ал енді Сатук-Богра хан биліктен кеткеннен кейін оның екі баласы екі қалада отырып билік жүргізді. Мұса Богра хан билікте 960-990 жылдар аралығында билікте болса, ол қай қалада отырып билік жүргізді деген сұрақ келсе, Қажғарда, ал кейінірек Баласағұнды, одан кейін Таразды өзіне тәуелді етті. Мұса билікті Қажғар қаласында жүргізіп отырған кезде, Сатук-Богра ханның баласы Сүлеймен Ілік Баласағұн қаласында билік жүргізген болатын. Ал бірақ ел басының билігі Мұса Богра ханның қолында болды. Мұса Богра хан өмірден қайтқаннан кейін билікке оның балаларының арасында қырқыс басталды. Ол билікке таласқа Хасан Богра хан мен Әли Арслан таласты. Хасан Богра хан Самани әулетінің қолдауымен мынау Исфиджаб қаласын ешбір қарсылықсыз басып алды. Ал енді одан кейін Хасан Богра хан Мәуереннахрдағы Бұхара, Самарқан қалаларын басып алып, сол жорықтан Хасан Богра хан елге қайтып келе жатқан жерінде, Жетісуда Қошқар басы деген жерде қайтыс болды. Сонымен Хасан Богра хан Мәуереннахрда қай қалаларды басып алды деген сұрақ келген жағдайда Самарқан және Бұхар деп жауап беруіңіз керек. Ал Хасан Богра хан қай жерде қайтыс болды деген сұрақ келген жағдайда Қошқар басы деп жауап беріңіз. Ал енді Мұсаның тағы бір мұрагері Әли Арслан болатын болса, Әли Арслан және оның мұрагері Насыр ибн Али Мәуереннахрды бағындырып, Саманилер билігі әлсіреген кезде Мәуереннахрдағы билік үшін Саманилер көмекке Газнауилерді шақырды. Ал 999 жылы қарахандықтар толығымен мынау Мәуереннахрды өзінің қол астына қаратып, ол жерде өздеріне жаңа астаналар сайлай бастады. Мәуереннахр қарахандықтардың қолына толығымен өткеннен кейін, 999 жылдан кейін олар жаңа астана сайлады. Ол алғашқы кезде Өзгент, кейін Самарқан қаласын астана ретінде сол жақта сайлап алды.